Кеш жарық. Қайырлы кеш. Бұл Яндекс Такси ме екен? Шатастырып, басқа көлікке отырған жоқпын ба? Иә, таксимін. Сізге Мәдениет үйіне бару керек пе? Иә, сол дұрыс отырдым ба деп жатқаным ғой. Жоқ, қателескен жоқсыз. Мәшине нөмірі 412, ақ Кобальт. Ременіңізді тағып алыңыз. Тамаша, онда кеттік. Концерттен қалып қоймасам болды. Қазір сағат 5-те. Уайымдамаңыз, егер Бұқар жырау көшесінде көлік кептелісі болмаса, тура үлгересіз. Пеш ыстық емес пе? Жо-жоқ, ыстық емес, жақсы. Е, айтпақшы, қарбалас сағатқа тап келген екенмін ғой. Қап, ертең дайындалуым керек еді. Мына жақпен айналып өтемін, солай төте жол. Төлемді қолма-қол ақшамен жасайсыз ба? Менде үлкен сомаға қайтаратын артық ақша жоғын ескертіп қояйын деп едім. Жо-жоқ, банк картасын белгілеп қойғанмын. Қазір жол ақысы автоматты түрде алынып қалу керек. А, жақсы. Міне, тез келдік. Айттым ғой кешікпейсіз деп. Қосымшада бағалауыңызды өтінемін. О, керемет. Сізге 5 жұлдыз қоямын. Жақсы жүргізуші екенсіз. Рахмет, сау болыңыз. Қызықты кеш болсын. Еңбегімді бағалағаныңызға көп рахмет.